Оңтүстік Қазақстан облысының тұрғындары шегірткеден жапа шегіп отыр. Жергілікті жұрт оны дала саяқ деп атайды екен. Арыс ауданының Қабылсай ауылында жәндіктер үй іргесіндегі бау-бақшаны баудай қырып тастаған. Тұрғындар шегірткемен өз беттерінше күресіп көріпті, бірақ нәтиже жоқ. Ал жергілікті билік зиянкеске қарсы шараларға қаржы дер кезінде бөлінбеген деп отыр. Қанаты қатайып ұша бастаған зиянкестер жолдарында кездескен өсімдіктерді баудай қырып жатыр. Жайылымдық алқаптарды жалмап болған қарақұрым шегіртке енді біртіндеп жұрттың ауласындағы бау бақша мен көкөніске ауыз сала бастаған. Ауырады, егеміз жеп кетеді. Қайт жаңалап егіп жатырмыз, қайт жеп кетіп жатыр. Бақытжан Нарысбай бұрын соңды бұндай жағдайды көрмегенін айтады. Шаруа ала жаздайғы еңбегінің еш кеткеніне ренжулі. Бала шағам жесін деп еккен көкөністі зиянкес кеміріп тастады. Бір айдан бері ауыл болып шегірткемен күресіп титықтадық. Енді кімге барып шағымданарымызды білмей дал болып отырмыз дейді тұрғындар. Ауратқа тыныштық беріп жатқан жоқ. Жапамидор бар ма, сәбіз бар ма, балғарский бар ма, бәрін жеп жатыр. Оны қайта-қайта ашып егіп жатырмыз. Бірдеңке бала шаға бірдеңке бола ма деп үміттендік, сол үмітімізді өз ақталмайын деп тұр, бел көкөніс жеймайын деп отырмыз. Қаптаған шегірткелер көкөніспен қатар жайқалып тұрған гүлдерді де көктей солытып жатыр. Ұшып өткен жерлерінде шөптердің таяқшалары ғана қалған. Арыс қалалық аумақтық инспекциясындағылар зиянкестермен күреске қаржы бөлінбеген, тек республикалық қордан аса қауіпті деген Марокко шегірткесіне ғана химикаттар қаралған деп қарап отыр. Қабылсай мынау Қожатай ауылы округтерінде жергілікті саяқ шегірткесінің шығуына байланысты жаңағы химиялық өңдеу жұмыстар жүргізілуге деп ұсыныс жаздық жалпы. Заң бар, жаңағыдай сол саяқ жергілікті осындай зиянкестер шыққан жағдайда осы жергілікті атқарушы органдардың өздерінен ақша бөлініп соны істелуге. Аумақтық инспекторлар шегіртке қанат жайып ұшып кеткен соң дәріленгеннен еш пайда жоқ екенін айтады. Ал жергілікті әкімдіктегілер болса, ұсыныс хаттың тиісті орындардан тым кеш келгенін айтып отыр. Бұл үш уақыт өтіп, не дейді, болары болып, боясын бүкен шаруалар. Оған бұл жүрі жер шөп қатайып кеткен оның шыққан зияны да жоқ үшін деп сөйтеді. Бірақ кеше шыққан кезде зияны болды оның. Ол ақша бөлінген сессия былтыр күзден кейін енді әлі болған жоқ болады. Ол сессия болады деген соң оның бәрі болады. Сонда ол мәселе бар, отыз он мәселен қалтадан ақша шығарып сессиялардың нәрсеміз бар. Бес жүз мың доллар магазин болып кетті. Арыс қалалық әкімдігіндегілер зиянды шегірткелермен келесі жылы мықтап күресеміз деп құлшынып отыр. Дегенмен әзірге ауыл тұрғындарына қолдарына қорғышын алып, өздері қорғана тұрудан басқа амал жоқ. Қанат Жүнісбек, Нұрмахан Бекмұратов, оңтүстік Қазақстан облысынан 24 кезет.